түсінігі киімінде емес, білімінде. Армысыздар, қымбатты достар және теле көрермендер. Адамға ақыл ой керек, біліммен көңіл жайнебет. Зияткерлікті танытар эфирде бүгін Бәйтерек. Ақыл азбас, білім тозбас дегенді дәлелдеуге келген келесі ойыншыларымызбен таныс болыңыздар. Алғыр тобы. Топ құрамы Алмат Рахымбек, экономист юрист, оңдасын Семжанов, жеке кәсіпкер, Айбат Бөкен, экономист. Алғыр тобының қарсыластары Еврика. Сабина Мамыр, 11-ші сынып оқушысы, Алия Маликаждарова, жастар ісі маманы, Динара Сәлімжанова, бастауыш сынып мұғалімі. Бүгінгі үшінші тобымыз көшбасшы. Медет Жүнісов, геолог, Мұхамеджан Досай және Мағжан Айтқазин, болашақ мұнайшылар. Бәйтерек зияткерлік шоуын әдемі музыкамен сүйемелдейтін қазақ шекті аспаптар квартеті. Қош келдіңіздер, қымбатты ойыншылар. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Тамаша. Сіздерге енді дәстүрлі сұрақ. Біздің ойынымызға қалай тап болдыңыздар және бұрын соңды осында зияткерлік шоуларға қатысқан бедіңіздер? Бұрын соңында қатыспадым, бірақ осы зияткерлік ойынға мен әлеуметтік желі арқылы білдім. Және де мақсатым болды қатысуға. Динара, сіздерді қалай? Енді бізде шақыртымыз Сабина қатысқан 21-ші ғасыр көшбасшысына. Еврика деп аттауымыз осы қызды жаңа қолдау көрсетейік деп бірге келіп отырмыз жаңалық болсын деп. Алматаға. Мен білім және мәдениет телебағдарламасынан көріп, содан өзімдің қатысуын туралы команда жинап, тапсырыс. Теледидардан көрдіңіз? Теледидардан көрдім. Енді теледидарда бәрі басқаша болады. Бүгін бағдарламамызға кеп қатысып жатыр екен, студиямыз қалай? Студиямыз өте тамаша, өте жақсы көмкерілген, жақсы ұйымдастырылған. Бәрекелді, енді мына жақта топ басшысы бізде болашақ геолог екен, қазба жұмыстармен айналысып жүрсіз, болашақта не тауып алсам деп армандайсыз, адам ойы болады ғой. Әрине, жалпы мен өз мамандығыма қатысты үлкен мақсаттарым бар. Соның бірі аспан денесі астероидтан платиноид тобындағы осі мен рени химиялық элементтерін іздеу және барлау технологиясын ойлауға жаңағы алдыма үлкен бір мақсат қойған болатын. Соған жетуге әбден тұрысуға мүмкіндігім бар деп ойлаймын. Қазақтың атын әлемге шығарыңыз. Әмин. Енді Динара, әнге күйге жақын екенсіз. Әудемейтін қазақ жоқ дейді. Домбыраңызды алып келгеніңізді білеміз. Бір ән сап бере аламыз ба? Әлемді бесікпен тербетіп отырған ана деп ана туралы орындап берейін. Анашым еске түссем мен, жарысып көңіл қосымен, сүрттің бекен көзіңді жауылығыңның ұшымен. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада. Дегенді тағы қайталай, ұрыса көрме анаңа. Ой, тамаша, бәрекелді, жарайсыз. Ендіше, қымбатты ойыншылар, бізде бірінші, екінші айналымда әр командадан бір-бір ойыншы қатысу керек, үшінші айналымда толық құраммен жарысқа шығасыздар. Енді кім-кім қалатын бірден анықта баса. Сіздерді кім ойнайды? Бірінші тобы. Біздің тобымызды мен ойнайым. Динара, сіздерді кім қалады бірінші айналымда? Енді жұмыла көтерген жүк жеңіл десек те, бірінші енді топ басшы ретінде өзім қаламын. Топ басшысы қалады. Алматыға, сіздерді де солай ма? Өзім қаламын. Бәрекелді, ендеше біз кімнің қалатынын анықтап алдық. Қалған ойыншылар арнайы күту залына барып жайғассаңыздар. Музыка.
Берлер ұпай сөзіне сенімді үш жан өзіне. Ортада қалса бастайық, алғашқы кезең шежіре. Бұл айналында сіздерге 7-7 сұрақтан қоям, ойлануға 5 секунд уақыттарыңыз бар. Берілген уақыт аяқталған соң, жауап айтпасаңыз, дұрыс жауабын мен айтып келесі сауалға көшем. Түсінікті ғой, қарсыластар? Түсінікті. Әрбір дұрыс жауапқа 10 ұпайдан беретін боламыз. Дайын болсаңыздар, Медет, көңіл-күй қалай? Тамаша. Жақсы ма? Жақсы. Жақсы болса бастайық, сізге бірінші сұрақ мұқият тыңдаңыздар. Ойлануға 5 секунд уақыт бар екенін де ұмытпайық. Бильярд ойынындағы шар түсетін қалтасы бар ұяшық. Жауап жоқ. Жауабы луза. Екінші сұрақ. Маугли повесінің авторы. Медет. Редьярд Киплинг. Барлық араб цифрларының көбейтіндісі неге тең? Сексембір. Дұрыс емес, нөлге тең. Төртінші сұрақ. Адам ағзасындағы ең кішкентай сүйек қайда орналасқан? Бармақта шығар. Құлақта. Бесінші сұрақ. Алматы қаласының негізгі символына айналған жеміс. Әрине бұл алма. Дұрыс. Алтыншы сұрақ. Австралия сөзінің латын тіліндегі мағынасы. Мен ойымша жеңіс. Оңтүстік болатын. Және сізге соңғы сұрақ. Қазақстандағы ең ұзын өзен. Ертіс өзені. Дұрыс. Бәрекелді. Медет 7 сұрақтың екеуіне дұрыс жауап беріп, өзінің тобына 20 ұпай әкелді. Келесі Еврика тобында, мұнда бізде топ басшысы Динара өз шықты. Сонымен қоса тағы бір айта кететін нәрсе, сұрақ экранда беріледі, сол жақтан қарасаңыздар да болады. Динара, дайымыз ба? Дайымыз. Бастаймыз онда. Бірінші сұрақ. Бадминтон ойнауға арналған қауырсыны бар доп. Валан. Дұрыс, келесі сұрақ. 15 жасар капитан атты шығарманың авторы. Жюль Верн. Дұрыс, келесі сұрақ. 0-ден 9-ға дейінгі цифрлардың көбейтіндісі үлкен бе? Қосындысы үлкен бе? Динара? Қосындысы үлкен. Дұрыс, келесі сұрақ. Қазақтың соңғы ханы. Абылай. Дұрыс емес, Кенесары болатын. Бесінші сауал. Астанадағы Бәйтерек монументінің биіктігі. Қанша метр? Онда жауапты өзім айтайын, 97 метр. Астанадағы Бәйтерек монументінің 97 метр болған себебі Астана сол жылдары Астанаға көшкен болатын. Алтыншы сұрақ. Қазақ тіліне аударғанда Сары өзен дегенді білдіретін Қытайдағы судың атауы. Жауап бар ма? Хуанхэ және Динараға соңғы сұрақ. Ашытылуы 5-ші тәулікке ауысқан қымыз. Түнеген қымыз. Дұрыс жауабы 5-ті қымыз. Сонымен Еврика тобының басшысы Динара 7 сұрақтың 3-іне дұрыс жауап беріп, өз тобына 30 ұпай әкелді. Алматыға кезек сізге кеп жетті. Дайымыз ба? Дайымыз. Ендіше бастайық, мұқият болыңыз. Бірінші сұрақ. Бильярд ойынындағы шарларды ұяға түсіретін таяқша. Дұрыс. Екінші сұрақ. Капитан Гранттың балалары атты еңбектің авторы.
Дюфо. Жюль Верн. Дұрыс емес. Үшінші сұрақ Қазақстандағы тұңғыш қорық. Әлина Ақсу Жабағалы. Дұрыс. Төртінші сұрақ. Ең көп қимылдайтын бұлшық ет. Жауап. Бет. Нақтырақ айтсаңыз. Тіл. Дұрыс жауабы көз алмасының бұлшық еті. Астана қаласының елтаңбасында бейнеленген алып ағаш. Бәйтерек. Дұрыс, алтыншы сұрақ. Арктика сөзінің грек тіліндегі мағынасы. Солтүстік шығар. Дұрыс, және Алматыға өзіңізге соңғы сұрақ. Ұзатылған қыздың бас киімі. Сәукелі. Бәрекелді, дұрыс. Сонымен... Алғыр тобының басшысы Алмат ағамыз 7 сұрақтың 5-ігіне жауап беріп, 50 ұпаймен алдыға шықты. Сонымен бірінші айналымның ұпай сандары. Көшбасшы тобы 20 ұпай. Еврика тобы 30 балды қанжығасына байлады. Алғыр тобы 50 ұпаймен суырынып алға шықты. Енді қымбатты ойыншылар, келесі ойында кім ойнайтынын анықтап алыңыздар, сосын келесі кезеңге көшеміз. Әр топтан келген шыңдала ойыншы қалса бір ғана. Кім мықты соны көрейік, екінші кезең Нұрдала. Сонымен көшбасшы Еврика Алғыр тобы бізде... Көшбасшы мен Еврика ойыншыларын ауыстырған екен, Алғыр тобы Алматыға өзіңіз қалыпсыз. Енді Мағжан, Сабина, сіздерде неге ойыншы ауысты? Жоқ әлде алдында ойнаған Динара мен Медетке сенбедіңіздер ме? Қандай себеп? Жоқ, өзіміз алдын ала өстіп шешкен. Келіскен сіздер, е? Иә, солай шешкен. Мағжан, сізде де солай ма? Иә, бізде де солай. Енді Мағжан, сіздің хоббиіңізді білгіміз келіп тұр. Менің жалпы хоббиім осы интеллектуалдық ойындарға қатысты. Өзім интеллектуалдық ойындарға қатысқанды жақсы көрем, және бірнеше интеллектуалдық ойындарға қатыстым. Соның бірі осы бәйтерек сайысы. Өзім әрдайым хабардар болып отырам, теледидардан көре алмай жатсам, интернеттен арқылы да көріп жатам. Әрдайым көріп отырсам. Жетістіктер бар ғой? Бар. Бәрекелді. Сабина, сіз өз ойларыңызды қағазға түсіргенді жақсы көреді екенсіз. Енді ол көбіне шығармашылық адамдарға тән, не? Сізге сұрақ, ол проза ма, жоғалды поэзия ма? Қай жанрда? Мен жалпы екі жақта да шамам келгенше жазып, қағаз бетіне түсіріп, еңбектерімді журнал, газеттерде жариялап отырамын. Кітап бар ма шыққан? Жоқ, әлі кітап жоқ, бірақ ол дайындық үстінде. Енді қара сөзге де, қара өлеңге де бармын деп тұрсыз. Бір қысқаша бір-екі шумақ өлеңіңізді оқып берсеңіз. Өткенге өкінбеймін жұбаныш бар, өміртеңіз ертеді жылағыстар, мен алда тосып тұрған бір бақыт бар, мен алда күтіп тұрған қуаныш бар. Ереспе боп, елмей тұғын жан едім тереске көп. Қатал қоғам сенен бір өтінерім, қалайықшы пәк жүрек періште боп. Бәрекелі жазудан жалқыпаңыз, өте тамаша. Сабина, сіз 11 оқисізден қай оқуға дайындалып жүрсіз? Алла қаласа, осы Қазақ ұлттық университетінің филология факультетіне түссем деп деген ойым бар. Тілектеспіз, кесәт. Алматыға, енді сізде бұрын интеллектуалдық ойындарға қатысқан екенсіз, кезінде Ленин стипендиясын алыпты дейді. Сол рас па? Рас. Халық шаруашылығы институтын 87-ші жылы бітіріп. Ол кезде осындай жарыстар болушы ма еді? Жоқ әлде тестпен ме? Жоқ жақта болмайтын. Қалай еліктіңіз оған? КВН ойындары 90-шы жылдардан кейін бастады ғой, тәуелсіздік алғаннан кейін. Бізде бүкіл халық шаруашылығы институты бойынша 50 оқу үздігінен 7 адамды таңдау керек болды. Содан менің ұлттық мектепті бітіргенім бар, армиядан келгенім бар, соны ескеріп конкурстан өттік. Бәрекелді, кішкене нақтылап алдық, олай болса ойынға көшейік. Нұрдала ойынның ережесімен сіздерді мұқият таныстырып өтейін. Бұл айналымда сіздерге 7 бейне сұрақ беріледі.
сауалдар еліміздің танымал тұлғалары, яғни өз саласының мамандар тарапынан болады. Сонымен қоса Англия, Франция, АКС, сонда қандастарымыздан да келіп жатқан сұрақтар бар. Әр дұрыс жауапқа 20 ұпай беріледі. Ойлануға 10 секундтарыңыз бар. Жауап беру алдағы түймемен реттеледі. Алдарыңыздағы түймені кім бірінші басса, соған жауап беру мүмкіндігі беріледі. Жауап қате болған жағдайда келесі кезекте түймені кім басты, сол арқылы жауап беру мүмкіндігіне ие боласыздар. Ойын шарты түсінікті ме? Түсінікті. Бәрекелді, сосын сұрақтың дұрыс бұрыстығы экраннан беріледі. Олай болса, экранға мұқият назар салайық. Жылдамдықты танытатын кезең, соны ұмытпаңыздар. Бірінші сауалды сіздерге Қорлан Мәди қояды. Бұл кісі Милан қаласындағы Фенди сән үйінің моделі, Италиядан. Коко Шанельдің иісуі 1921 жылы шығарылған. Статистика бойынша 30 секундта бір иісу сатылады екен. Шанельдің сүйікті санына сәйкес әлемдегі ең атақты иісуді атаңыздар. Уақыт тоқтатайық. Көшбасшы тобының ойыншысы Мағжан, жауабыңыз? Менің жауабым Шанель 05 ИСУ. Шанель 05 е. Алғыр Еврика, сіздерде нұсқаларыңыз бар ма? Әлде осы жауапқа қосыласыздар ма? Шанель 07. 07 е. Сабина? Келсем. Қай саған келсесіз? 05. 05-ке келсесіз бе? Жақсы, олай болса жауаптың қате дұрысын экраннан білеміз қазір. Дұрыс жауабы номер 5-ші Шанель. Бәрекелді. Сонымен көшбасшы алғашқы ұпайды өзіне алды. Сонымен сіздерге екінші сұрақ, мұқиятындаңыздар, оны Молдияр Ергебек мырза қояды, кинотанушы, PhD доктор. Құрметті сайыскерлер, сіздерге қояр бір сауалым бар. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Оксфорд университетінің математика профессоры Чарльз Доджсон өзінің балдары мен қыздарына ертегі айтып жүрген болатынды. Бұл ертегілерді 1865 және 1872 жылдар аралығында кітап етіп басады. Бұл ертегі кітаптары халықтың назарын өзіне аударып, өте кең танымал болады. Чарльз Доджсонның лақапатын айтып бере аласыз ба? Уақытты тоқтатайық, себебі Еврика тобының ойыншысы Сабина түймені бірінші болып басты. Жауабыңыз? Карлсон ертегілері. Басқа ойыншылар, басқаларыңыз бар ма? Грим дейсіз, е? Алматыға? Ағайынды Гримдер. Жақсы, енді нақты жауабын қазір экраннан білетін боламыз. Дұрыс жауап Льюис Кэрролл. Сонымен құрметті ойыншылар, сіздер шөйлеріңізді қателестіңіздер. Мен енді үшінші сұраққа көшем. Мұқияттыңыздар, бұл сұрақты актер, режиссер, Испек Әбіл Мәжінов деген мырза қояды. Мұхтар Әуезовтің шығармасының желісімен түсірілген фильмнің тұсаукесері бүкіл одақтық Мәскеуде өтті 74-ші жылы. Одан кейін Бакуде өткен бүкіл одақтық кинофестивальда басты жүлде алған. Одан кейін Швейцариядағы кинофестивальда құрмет грамотасын алған фильмді атап бере аласыз ба? Алғыр тобы басып қойды осы жолы. Абай туралы. Абай туралы, иә. Қарсыластар? Еврика тобы. Сабина. Көксерек. Мағжан, сіздің нұсқаңыз көксерек пе еді? Жақсы, әлі дұрыс нұсқаны бізде білмейміз. Экраннан қарайық. Мұхтар Әуезовтің көксерек шығармасы. Бәрекелді, Сабина. Екі жігіттің ортасында тұрып, осы жолы байды сіз өзіңіз алып кеттіңіз. Құрмаш!
қымбатты ойыншылар, 4-ші сұрақ. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Ғазиза Әбдінабиева қояды. Құрметті сайыскерлер, менің сіздерге мынандай сұрағым бар. Ақан сері бір жан салды ұстаз тұтқан әншінің Ғалия, Көкшетау, Қосперне тағы сол сияқты әндері бар. Композитордың әндерін Кенен Әзірбаев, Жүсіпбек Елебеков, Жәнібек Кәрменовтер орындаған. Ақын композитор болумен қатар балуандығымен де танылған әншіні атай аласыз ба? Бәрекелді. Бірінші оп Еврика. Балуаншылық. Сабина басты. Қарсыластар. Балуаншылық. Балуаншылық. Сіздер де сөйтіп келесіздер, иә? Жақсы, дұрыс жауабын қазір экраннан білеміз. Дұрыс жауабы балуан шолақ. Бәрекелді. Келесі ұпайды да Сабинаның қанжығасына байлаймыз. Сонымен 5-ші сұрақ. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері актер Азамат Сатыбалдыдан. Сахнадан сәлем, құрметті сайыскерлер, сендерге қоятын сұрағым. 1599 жылы Лондонда Лорд Чемберлейнс мен труппасы әртістерінің қаражатымен құрылған театрда Шекспирде қызмет еткен. 1613 жылы өртенген театр бір жылдан кейін қалпына келтірілді. Мұнда Шекспир туындыларының қойылымдары алғаш рет өтті. Театр қалай аталады? Осы жолы бізде көшбасшы тобының ойыншысы Мағжан Түймен бірінші оп басты, сонымен жауабыңыз? Жауабым Глобус театры. Қарсыластар? Манчестер қаласында Глобус. Жақсы, енді дұрыс жауабын экраннан білеміз. Дұрыс жауабы Глобус. Бәрекелді. Осы жолы ұпайды көшбасшы топ алып кетті. Сонымен қымбатты ойыншылар, 6-шы сұраққа келіп жеттік. Бұл сұрақты PhD доктор Ақнұр Жидебек қызы қояды. Сәлеметсіздер ме, құрметті бәйтерек зияткерлік сайысының қатысушылары. Сингапур қаласына сәлем жолдай отырып, сіздерге сұрақ қойғым келеді. Мына мен тұрған әуежайдың құрылысы 1975 жылы басталған. 1981 жылдан бастап 490 түрлі марапатқа ие болып, бұл көрсеткіш бойынша әлемде бірінші орында келеді. Бұл әуежай жылына шамамен 25 миллион жолаушыға қызмет көрсететін әуежай. Ал енді назар аударыңыздар, сіздерге қоятын сұрағым. Сингапур тарихындағы ең ірі құрылыс жобасы болып саналатын бұл әуежай қалай аталады? Сонымен бұл сұраққа ешкім жауап бере алмайды ғой, иә, түймені ешбір топ басқан жоқ. Бірде бір нұсқаларыңыз жоқ па, Мағжан, Алматыға, Сабина? Жақсы, енді дұрыс жауапты экраннан тыңдайық. Дұрыс жауабы Чанги әуежайы. Чанги әуежайы екен, сіздерді қиналдырған сұрақтың жауабы. Сонымен Нұрдала айналымның соңғы сауалы қоғам қайраткері Асылы Османнан. Жер бетіндегі алғашқы адамдардың шашының түсі қоңыр, қара болып келген. Германиядағы 1856 жылғы қазба нәтижесі сары түсті шаштың палеолит заманының генінен таралғанын дәлелдеді. Ағылшын генетиктерінің дәлелі бойынша қазіргі сары шаштылардың тегі кімнен тараған? Сонымен бізде бірінші оп Сабина басты түймені. Неандерталдықтардан. Қарсыластардың нұсқасы бар ма? Алғыр тобы? Ман деген тайпадан. Ман, е, Мағжан, алып қосарыңыз бар ма? Неандерталдық деп сайын. Сабина нұсқасына қосыласыз ғой. Ал енді қайсысы дұрыс екенін білейік. Жауабы неандертал адамынан. Бәрекелді, Сабина.
Сонымен үш топтың да ұпай сандарымен таныс болыңыздар. Көшбасшы 60 ұпай. Еврика тобы 90 ұпаймен алдыға шықты. Алғыр тобында 50 ұпай. Және келесі кезеңде үш топта толық құраммен ойнайды. Білімен шықсаң танылып, сайыстың терең мәнін ұқ. Барлық ойыншы қатысар, үшінші кезең самұрық. Ал қымбатты ойыншылар, енді толық құраммен қатысасыздар, біраз сенімділік орнаған шығар, иә? Бәрі әкелді. Ендеше мұқияттыңыздар, мен үшінші кезең самұрықтың ойын ережесімен таныстырып өтейін. Бұл айналымда алдарыңызға 6 категория шығады. Әрқайсысы 2 сұрақтан. Категория атаулары тарих, мәдениет және өнер, салт-дәстүрлер, география, шарайна және тұлғалар. Әр дұрыс жауап 30 ұпайға тең. Бірінші ол ұяшықты ұпай саны бойынша алдыда келе жатқан топ таңдайды. Яғни бізде еврика, иә? Егер топтың жауабы қате болса, не жауап болмаса, мен қарсыластар дегеннен кейін ғана түймені бірінші ұп басқан топ жауап беру мүмкіндігіне ие болады. Егер ол топтың да жауабы қате болса, үшінші топтың да жауап айтуға құқығы бар. Сонымен осы кезеңдегі ойын ерекшеліктері бұл айналымда сіздер самұрық құсты көмекке шақыруларыңызға болады. Бірақ самұрық құстың көмегіне әр топ бір рет қана жүгіне алады. Көмек жауаптың үш түрлі нұсқасы беріледі. Дұрыс нұсқасын таңдап айтасыздар. Екінші, бәйтерек бұтақтарының біреуінде кішкентай көмбеміз жасырылған. Сұрақ оқылғаннан кейін сол көмбенің ішіндегі затты табу керек. Сонымен қоса сіздерді қуантқым келіп тұр. Енді біз үшінші ерекшелігі бұл ойынның осы категориялардың ішіндегі бір сұрақта тосын сыйымыз жасырылған. Яғни ешқандай сұраққа жауап бермей-ақ 30 ұпайды қанжығаларыңызға байлай аласыздар. Енді бүгін сәттілік қай топқа серік болады ойын барысында білеміз. Ойын шарты түсінікті ме? Бәрекелді. Ендіше ойынды бастайық. Бізде фаворит 90 ұпаймен алдыда келе жатқан еврика тобы. Қай категорияны таңдаймыз? Нешінші сұрақ? Тарих 1. Салынылуы 120 жылға созылған ғимаратты біздің заманымыздан бұрын 450 жылы Пионит пен Диметра деген сәулетшілер аяқтаған еді. Біздің заманымыздан бұрын 356 жылы Герастат деген Ефес тұрғыны оны өртеп жіберген. Әлемнің жеті кереметінің бірін атай аласыз ба? Артемида. Артемида ғибадатханасы. Жақсы. Қабылдаймыз. Құтты болсын. Алғашқы 30 ұпай өздеріңізде. Бізде енді 60 ұпаймен екінші орында келе жатқан көшбасшы тобы. Мағжан, не ақылдасып жатсыздар? Біздікі география 1. География. Бірінші сұрақ. Жер шарындағы ең биік сарқыраманы үндістер қыздың қасы деп атаған екен. Ол қай сарқырама? Көшбасшы тобы жауап дайын дейді. Сонымен біздің жауабымыз биіктігі 1054 метр болатын Анхель сарқырамасы. Ой, бәрекелді. Мағжан, тура сіздің жауабыңызға адам сүйсінер. Жай ғана жауап емес, бүкіл тарихын бірақ айтып өттіңіз. Сонымен алғыр тобы, сіздер енді мұңаймаймыз, өйткені бап шабама, бақ шабама, ат шабама уақыт көрсетеді. Қайсы? География 2. География 2. Мұқият тыңдаңыздар. Атауы моңғол тілінде қара өзен, қытай тілінде қара аждаха өзені дегенді білдіретін Шығыс Азиядағы өзен. Архон өзені. Қарсыластар, көшбасшы. Біздің жауабымыз Амур өзені. Жақсы, қабылдаймыз. Сонымен Амур өзені дұрыс. Көшбасшы тобына 30 ұпай беріледі. Енді келесі кезек бізде еврикада. Сабина, қай категорияны таңдаймыз? Тарих 2. 1885 жылы Қарамола деген жерде 5 уездің би болыстары бас қосқан төтенше съезде төбе би болған ақын.
Уақыт тоқтатылсын, еврика тобының жауабы дайын екен, сонымен... Жембет. Жембет дейсізе, қарсыластар. Көшбасшы тобы бізде бірінші болып басып қойды. Біздің жауабымыз Абай, Абай Құнанбай. Абай Құнанбай, бәрекелі, тағы да осыз бай көшбасшы тобында. Ендігі кезекте көшбасшы тобы өздеріңізге келген екен. Қай категорияны таңдайсыздар? Тұлғалар бір. Тұлғалар бір. Достай Раманқұлов алғаш Нобель сыйлығын еленген қазақ. Түркістанда қазақ мектебін бітірген соң Қаныш Сәтбаев атындағы ұлттық политехникалық университетте оқып, кейін Мәскеуде білімін шыңдаған. 1998 жылдан бастап Вена қаласындағы халықаралық агенттікте жұмыс істеп, Нобель сыйлығының лауреаты атанған. Достай Раманқұлов бұл сыйлықты қай сала бойынша алған еді? Бәрекелді, уақытты тоқтатамыз, көшбасшы, сонымен жауап қандай? Біздің жауабымыз ядролық физика саласы бойынша, ол кезінде МАГАТЭ-де ядролық қару таратпау туралы жұмыс атқарған болатын. Физика жауабымыз. Нақтырақ физика, е? Яғни атом энергетикасы. Бәрекелді, атом энергетикасы қабылдауға болады, әрине дұрыс. Қошеметтеріңіз, көшбасшы, бәрекелді. Ендігі кезек бізде алғырда. Тұлғалар екі. Жақсы. Тұлғалар екі. Үндістан халқы Махатма Гандиді тәуелсіздікке үндеген, Үндістанның негізін қалаған қайраткер санайды. 1930 жылы Махатма Ганди теңіз жағалауына дейін 400 шақырым жаяу жүріп, британдықтарға қарсылық білдіру мақсатымен бір нәрсе жинайды. Ол нәрсе бүгінде көмбемізде жасырылған. Ол не болуы мүмкін? Уақыт кетті. Күріш. Күріш. Күріштені. Қарсыластар, көшбасшы тобы жылдамдық танытуда да алда келесіздер. Біздің жауабымыз тұз. Себебі ол 400 шақырым жүріп барып теңіз жағалауынан тұз алған болатын. Енді дұрыс жауапты көмбемізде жасырылған затты қарап білетін боламыз. Дұрыс жауабы тұз. Сонымен осы уақытқа дейін жинаған үш топтың ұпай сандарымен таныс болыңыздар. Көшбасшы тобы 210 ұпаймен көш бастап келеді. Еврика тобы 120 ұпай. Алғырда 50. Біз ойынымызды ары қарай жалғастырамыз, бізде кезек. Еврика, дайымыз ба? Yeah. Қай категорияны таңдайсыз? Мәдениет пен өнер екі. Мәдениет пен өнер екі. Мен келесі сұрақты қоймас бұрын ортаға Ақмарал Наурызван шақырам. Құрметті Еврика тобы, енді сіздер сұрақты мұқият тыңдамаңыздар. Сұрақтан кейін өнерпазымыз күйді орындап береді, сосын жауап бере аласыздар. Ел аузындағы аңызда қылас күймен бедерлеген. Онда уақыт пен кеңістіктегі мәңгілік күрес, жақсылық пен жамандықтың тартысы суреттеледі. Бұл күйді алғаш рет Қаламбаев Жаппас орындап кейінгі ұрпаққа жеткізген. Әуелі Ақмарал Наурызман орындауында тыңдап алайық, сосын күйді атайсыздар. Көмегіне жүгінеміз. Бәрекелді, самұрық құсының көмегі бұл айналымда бірінші рет алынып тұр. Еврика тобы соған жүгінбек. Екранға назар аударайық, үш нұсқа беріледі, соның біреуін таңдауларыңыз керек.
Өмір өзен, екінші ықылас күйі дейді, үшінші аққу. Қайсын таңдайсыздар? Өмір өзен. Дұрыс нұсқасын бізде осы күйді орындаған Ақмарал өз айтсын. Бұл ықыластың күйі аққу. Аққу болатын Еврика тобы. Сонымен категория таңдау кезегі көш басшы тобында. Қайсын біз аламыз жүктер? Біз Шалайнаның біріншісі. Алыс сапарға шыққан адамның үйіне, көрші қолаң, сыйлас адамдарына, жас балаларға әкелетін тарту таралға, сыйлығы қалай аталады? Сонымен көшбасшы жауап беруге дайын болсаңыздар, айтыңыздар. Біздің жауабымыз базарлық. Базарлық. Дұрыс. 30 ұпай көшбасшыда. Бізді кезек алғыр тобына келді. Алғыр тобы қай категорияны таңдайсыздар? Шарайна 2. Шарайна 2. Көпшілік ескимос десе де, олар өздерін басқа шатайды. Өз тілінде адам дегенді білдіретін атауды, олар ұлттың атауы ретінде қолданады. Ескимостар өздерін қалай атайды? Сонымен алғыр тобы жауаптарыңыз. Ескимос халқы мына Канаданың солтүстігінде, содан Гренландия аралында, Алеут аралдарында орналасқандықтан өздерін алеуттар или гренландиялықтар деп атайды. Қарсыластар? Алеуттар. Еврика тобы? Мүмкін магикандар. Көшбасшы жауап қосарыңыз бар ма? Жауап жоқ. Дұрыс жауабы инуит болатын. Сонымен келесі кезек бізде Еврикада қай категорияны таңдаймыз? Салт-дәстүр 1. Салт-дәстүр 1. Бұл бізде тосын сый. Еврикаға 30 ұпайды. Былай береміз. Құтты болсын. Жолдарыңыз болды деп есептейсіздер ме? Әрине. Бәрекелді. Бізде енді кезек көшбасшыда қай категория, жігіттер? Салт-дәстүр 2. Салт-дәстүр 2. Дәстүрлі қазақ қоғамында үйге келген қонақты қолқалап, қонақ кәде айтқызудан бұрын ауыл адамдарының, үй иелерінің өздері айтып беретін өлең жыры қалай аталады? Қонақ кәдеден бұрын мәдетімізді өлетсін. Жолға байланысты бірәсі болар ма еші? Жолға. Уақыт бітті, көшбасшы жауап бар ма? Жауап жоқ. Қарсыластар. Алғыр тобы бірінші оптимені басты. Ауылдың алты ауызы. Ауылдың алты ауызы. Әрине, 30 бай алғыр тобына беріледі. Мәдениет пен өнерде бір сұрақ қалды. Алғыр тобы кезек сіздерде. Келесі сұрақты оқымас бұрын ортаға мен актерлар шақырам. Әуелі қойылымды көріп алыңыздар, сосын жауап бересіздер. Амансыз ба, шешекей? Аманбысың, шырағым. Аманбысың. Ана, түйенің бидасына қол жайғап жеріңші. Ай, тұрсам отыр алмайым. Отырсам тұр алмайым, шырағым. Алып беруге шамам жоқ. Оба, шешекей, мұныңыз не? Не? Қоя көрің, шешекей. Жоқ. Біразға еген жасым бар. Тоғыз келін түсіріп ем, қызығын көрейін, жіберіңіз шешекей. Жоқ дедім ғой мен. Тоғыз келін түсіріп, елдей көшіп келіп ем. Толып тұрған жасаудан, тойғанынша берейін, жібере көр шешекей. Жоқ дедім ғой мен саған. Оған разы болмасаң, тоғай толған қойым бар. Қанша алатын ойың бар, шешекей, берейін, жібере көр. Оған да разы болмасаң, сауысқандай сақтығы, жұмыртқадай ақтығы, сегізіне бір дана ақыласқан ол дана. Кіші келінім кенжекей, ота болсын сенікі, жібере көр, шешекей. Жоқ дедім ғой. Оған разы болмасаң, сойылдай сегіз ұлым бар.
Мен де қандай құның бар шешеке жібере көр. Оға болсын сенің. Оған разы болмасаң, атамасам атайын. Сегізінен бір бөлек. Жалғызымда қуат боп, жаяуымда қанат боп. Ертестігім еңгенше ол да болсын сенікі. Жібері көр. Ай! Енді жөнге келдің. Мұның дұрыс. Тоқтап, әй шырағым. Маған төстікті қалай бересің? Сонымен сіздерге сұрақ. Осыдан кейін ертегі желісі мүлде басқа арнаға ауысып, ертөстіктің өмірінде үлкен бетбұрыс басталады. Ертөстікті кемпірге бермек болған Ерназар кемпірге не беріп кетеді? Біз самұрық құстың көмегіне жүгінеміз. Самұрық құстың көмегіне жүгінсеңіздер, экранға назар аударып, енді үш жауаптың біреуін таңдасаңыздар. Қайсысы? Екінші егеуді таңдайық. Екінші егеу, е? Ендеше біз қойылымның соңы немен бітетінін көрейік, сосын дұрыс бұрысын білеміз. Иә, сонымен маған төстікті қалай бересің? Төстікті ма? Иә. Мен де төстігімнің садақ ұстайтын егеуі бар еді. Бұл егеусіз ол ешқайда да бармайды. Егеу іздеп келеді ол. Жарайды. Мен онда осында күтем. Бәрекелі, дұрыс жауабы егеу алғыр тобына 30 ұпай берілді. Сонымен самұрық айналма өз мәресіне жетті. Үш топтың ұпай сандарымен таныс болыңыздар. Көшбасшы тобы 240 ұпаймен бүгінгі ойынның жеңімпазы. Еврика тобында 150 ұпай. Алғыр 110 ұпай жинады. Жеңіске жеткен көшбасшы тобына танымал кітап дүкен желісінің ақшалай сертификатын сыйлаймыз. Және Бәйтерек зияткерлер клубына қабылданғандарыңызды айтамыз. Сонымен қоса ең бастысы айлық кезең ойынына өттіңіздер. Ортаға шығыңыздар. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламаны білім және мәдениет арнасының арнайы сайтына және Facebook әлеуметтік желісіндегі арнайы парақшасынан көре аласыздар. Инстаграмда да аккаунттар бар екен тағы айта кетейін. Біздің бағдарламаны музыка жағынан сүйемелдеген қазақ музыкалық квартеті, оқу азығы, білім ырыс қазығы, Бәйтерек зияткерлік шоуында кездескенше.